төртке бөлінген табыс. Ертеде бір шаһарда екі кісі көрші болыпты. Олардың бірі бай саудагер Дәулет деген кісі екенде, екіншісі құдық қазып күнелткен кедей кісі Сабыр екен. Саудагер өзінің көршісі ылғи да ауыр бейнетпен су шығарып жатқанын көріп, ішінен мынандай ауыр бейнет жасап, жарлы болғанша мен секілді сауда жасап неге бай болмайды деп ойлап қояды екен. Бір күні ол көршісіне: қашан көрсем де ауыр бейнетпен пұл тауып жүргеніңді көремін, бірақ әлі күнге дейін байыған жоқсың. Сонда тапқаныңды қайда кетеді? Табысымды төртке бөлемін. Бірінші бөлігімді қарызымды өтеймін, екінші бөлігін қарызға беремін, үшінші бөлігін алдыңғы күнге азыққа қалдырамын, төртінші бөлігін ғана әйеліміз екеуміз азық етеміз деп жауап беріпті кедей көршісі. Онда түсінікті, депті Дәулет. Өз жөніне кете беріпті. Бірақ сөздің төркінін түсінбей, мәнісін ұқпай, түнімен көз іле алмайды. Болмаған соң назармен көршісіне барып, кешегі айтқанын түсіндіріп беруін өтінеді. Сонда көршісі сөзінің мәнін былай түсіндіріпті: бірінші бөлігім мен қарызымды өтеймін дегенім, табысымнан бір бөлігін кәрі ата-анама беретінімді айтқаным. Олар мені өмірге әкелді, бақты, өсірді. Олардың еңбегін түгел қайтару еш мүмкін емес. Перзенттік борышымды ешқашан өтей алмаспын. Оны өтеуге барынша тырысамын. Өйткені ата-анасына жақсылық жасаған бала пайғамбарлармен бірге жанатқа кіреді деген. Екінші бөлігін қарызға беремін дегенім, ол балаларыма жұмсағаным. Олар кейін бізді бағады, яғни қарызды қайтарады. Басқаларға мейірімділік етпегеннің өзі де мейірімге бөлінбейді деген. Үшінші бөлігін алдыңғы күнге азыққа қалдырамын дегенім, жетім жесірлерге тегін ауыз су шығарып беремін. Ақыретте азық жинаймын дегенім, себебі халық игілігі үшін су шығарып берген адамның алар сауабы өзі өмірде өтсе де артынан үзілмей барып тұрады. Ал төртінші бөлігін әйеліміз екеуміз азық етеміз. Ол енді түсінікті.